Атестат тапсыру мен соңғы қоңырау өткізудің талаптары бекітілді. 9, 11, 12-ші сынып түлектерінің мектеппен қоштасуы мен қорытынды емтиханы тек ашық алаңда өтеді. Одан басқа шараға рұқсат жоқ. Бұл кезде қатысушылар саны да шектеледі. Яғни әр түлектің туыстарынан бір адам ғана келе алады. Мұғалімдер құрамы да 6-тан аспау керек. Індет жұқтырып немесе сонымен жақын болғандар шараға қатыса алмайды. Сондай-ақ салтанатта бітірушілердің бәріне топтасуына жол берілмейді. Шараны өткізуге бір сыныпқа 45 минут бөлініп отыр. Аттестат тапсырарда қол алысуға болмайды. Маска тағып, ара қашықтық сақталуы міндетті. Бұдан соң көшеде, қоғамдық тамақтану орындарында бас қосу ұйымдастыруға тыйым салынды.